Хан Тәңірі шыңы. Қазақстан Республикасының Қырғызстан және Қытаймен шекарасындағы ең биік шың болып табылады. Ұлытау Хан Тәңірінің биіктігі 7010 метр. Мұздық қалыңдығын есептемегенде 6995 метр. Әлемдегі ең әдемі шыңдардың бірі. Оның төрт құрлы пирамида іспеттес формасы оған ерекше көрік береді. Шыңның бір жақ бетін мәрмәрлі қабырға безендірген. Оны бағындыруды көптеген туристер армандайды. Сондықтан да болар халық оны қастерлеп, құдірет тұтып, аспан тау деп те әспеттейді. Түрік тілінен аударғанда аспанға табынушы мағынасын білдіреді. Аспан тау атауы оның қасиетті мекен екенін айғақтап тұр. Хан Тәңірі тауы деп атауы көп замандар бойы барлық жұртты қызықтырып та, мән мағынасын білуге ынтықтырып та келеді. Зерттеушілер Хан Тәңірі аспан әміршісі, аспан тау, құдайлар тауы деген тұжырымға тоқтады. Хан Тәңірі шыңын ежелгі саяхатшылар зерттеп көрсетіп кеткен. Аспанға жақын, демек Аллаға жақын деген сеніммен келген адамдар шыңды бағындыратын. Түріктердің түбі сақтар мен ғұндар болса, олар көк тәңіріне сыйынып, көк бөріні тотем санаған екен. Көне түркі ұғымында тау тәңірге тіке жалбарынатын жер. Сондықтан адам күбірін тау естиді, тау күбірін тәңір естиді деп біледі. Тянь-шаньға деген саяхатын қағаз бетіне түсірген 1856-1857 жылдары атақты орыс географ әрі саяхатшысы Семенов Тянь-Шаньский болатын. Табиғаты мейлінше көркемде сұлу, қазбабайлыққа ерен де кең бұл өлке ғасырлар тарихына тым бай.